Бұл видео сабақта while операторына қатысты бірінші тұрған есепті шығарып түсіндіретін боламын. Жалпы осыған қарап while деген кодтың қалай жұмыс істейтінін түсінуге болады. Сонымен біз оқиық. Есептің берілгені мынадай. Данные положительные числа А и В, мына жерде А үлкен В-дан больше. На отрезке длины А размещено максимально возможное количество отрезков длины В без наложения, не используя операции умножения и деления. Найти длину незанятой части А деп айтыпты. Енді есептің берілген түсінікті болса, тоқтатып өздеріңіз оқып көріңіздер. Мен сызба түрінде түсіндіріп көрейін. Бірінші былай деп айтылған. А және В деген екі сан берілген. А үлкен В-дан міндетті түрде болу керек. Және А-ның ішіндегі максимально В деген ұзындықтың қанша болып кетеді. Және артылған бөлік, не занятие бос бөлікті табыңыз дейді. Соны шығарып беру керек осы есепте. Бұлай қандай да бір А деген кесінді берілсін бізде. Мысалы, А деген кесінді жалпы. Так, мысалға, А-ның ұзындығы 21 деп айтайық. Өлшемдік маңызды емес, бізде 21. В-ның ұзындығы мысалы 5 дейік. Осының ішіне В деген кесіндіден қанша сыйып кететінін мысалы қарайтын болсақ, біреуін салуға болады, оның ұзындығы 5 болады. Тағы бір В-ны салуға болады, оның ұзындығы 5. Қанша болды? 10. Тағы біреуін салуға болады, 15. Тағы біреуін салуға болады, 20 болады. Уже аржанда бір бөлік артық қалды. Осы бір бөлік тағы бір В-ны салатын болсақ сыймай қалады. Яғни мұнда 4 В-ны салуға болады ішіне. Бір бөлік уже артық қалып кетеді. Бізде осы незаняты части отрезка А деген осы мына бізде 1. Дәл осылай кез келген мысалға А-ға мән береміз. Мысалға А тең болады бізде 45 десек. Так, А тең 45 десек. В тең 6 десек. В деген кесіндіден А-ның ішінен қанша сыйдыр жерге болады. 7 сыйдырамыз. Аржағында 8 В сыймайды, 7 сыяды. Аржағында қанша? 3 орын, яғни ұзындығы 3-ке тең бөлік артық қап кетеді, яғни бос орын болып қалады. Яғни осыны бізде мына 3-ті, яғни бос орынды незанятой части деп шығарып беру керек. Біздің неміз жазған программамыз. Так, енді осыны C++ тілінде жазайық. Бірінші бізде жазамыз. Так, include IOStream. Келесі бізде математикалық операторлар библиотеканы қолдану үшін, математикалық кодтар қолдану үшін тағы бір нені енгіземіз. Include maz.h. Енді бізде C++ тілінде std қолданылу керек. Көптеген бір sin, cout деген сияқты сөздердің алдында соның жалпы түрін жазамыз. Using name space std. Келесі бізде int main. Бір жақшаны ашамыз. Енді бізде негізгі орындалатын амал. Және аяқталуы бар бізде операторлардың. Енді келесі бізде берілетін сан, ол біз екі санды енгізуіміз керек қой. А және В деген мұнда көрсетейін. Так, бізде А және В деген екі санды енгізуіміз керек. А үлкен болу керек, міндетті түрде В-дан. Түсінікті болды ғой. Яғни бізде А және В деген екі санды енгізсек, А және В біз кіші әріппен енгізе берейік. Осындай екі санды береміз, және оның шарты бойынша ол сандар не болу керек? А үлкен В-дан болу керек. Енді бізде бірінші экранға шығару үшін мындай амал қолданамыз. Cout. Так, А-ны енгіземіз. Мына кавычканың ішінде енді кез келген нәрсені бере беруге болады. А тең, А-ның мәнін енгіз, неше түрлі сөз кете береді енді. Жабамыз, яғни осы А-ны қандай да бір айнымалы ретінде көру үшін sin операторын қолданамыз. Так, sin операторын қолдандық. Енді дәл сол сияқты А-ның мәнін бергеннен кейін тағы қасына В-ның мәнін беру керек. Cout. Так, В тең. Келесі бізде В-да осындай бір айнымалы болу керек. В. Жаптық. Енді бізде шарт бойынша А үлкен В-дан болу керек қой. Осы шартты енгіземіз. Шарт операторы ол if. Яғни мына if-тің ішіндегі шарт орындалмаса, онда қате болса қате, дұрыс болса дұрыс деп шарт беру керек. Енді біз енгіземіз. Мысалға
бізде не болу керек? Бұл жағдайда а үлкен болу керек в-дан. Міндетті түрде осындай болу керек. Және тағы да фигурный жақшаны ашамыз. Енді бізде мына а үлкен, яғни а үлкен в-дан еді ғой. Егер осы шарт орындалған жағдайда бізде мына кавычканың ішіндегі, мына фигурный жақшаның ішіндегі сөзді шығарып береді. Осы сөзді экранға шығару үшін біз сиаутты қолданамыз қайтып. Мысалға сәйкес келеді деген сөзді жазайық, сәйкес келеді деген қысқартып жазылайық. Бізде осы сөзді шығарып береді. Егер мына а үлкен в-дан, яғни біз берген сандар, мысалы аға 5 беріп, в-ға 10-ды беріп қойсақ, в үлкен болып кетті ғой, мына шартқа сәйкес келмейді. Ол кезде мына жақшаның сыртындағы санды шығарып береді. Енді жақша if-тегі жақшаны жапқаннан кейін міндетті түрде else-ны қолданамыз, else-мен жабамыз. Содан кейін бізде егер мына шарт орындалмаған жағдайда қандай сөз шығарып көру керек? Мысалға сіз енгізген сан дұрыс емес, болмаса сіз енгізген сан қате деген сияқты бір сөз шығарып беру керек. Енді мына орындалмаған кезде мына сөз шығарып беру керек. Так, пока что осы тексеріп көрейік. Так, аға мысалға біз мән берейік. Мұнда а көрінбей қалды ғой. Аға мән береміз. А мысалға 34 десек. Аның мәні 34. Бұның мәні мысалы 3 дейік. Сәйкес келеді ғой, а үлкен болды бұдан. Ол кезде бізде сәйкес келеді деген жағы біз қысқартып жаза салдық, сол сөзді шығарып беріп тұр. Егер сәйкес келмейтін болса, қандай сөзді шығарып беру керек? Бізге қате деген сөзді шығарып беру керек. Осы оны жазып көрейік. Мысалы, аға бір 3-ті берсек, в-ға 5-ті берейік. Мысалы, 3 сантиметр кесіндінің ішіне қанша 5 сантиметр кесіндінің сыйғызуға болады? Ол сыйғызуға болмайтын нәрсе ғой. Сондықтан бізде ондай жауап болмау керек, тексермеу керек, мүлдем жұмыс жасамау керек, сол кезде бізде қате деп шығарып береді. Енді мына if операторын тексердік, ол келді. Енді бізге не істеу керек? Енді барып есептің негізіне көшу керек. Бізде енді қолданылу керек while операторын. Енді if-ті қолдандық, if-тің ішінде қолданылатын амал енді. Так, мына сиауттың астына жазайық. Енді бізде while деген оператор қолданылады. While деген қандай да бар цикл, шартты цикл деген қайталанатын нәрсе ғой. Вот циклдің ішінде тағы бір жақша ашылады. Так, ол жақшаны белгілейміз енді. Енді бізде екі берілген сан, берілген санды ішінде қанша екенін табу керек қой. Біз мынандай амал енгіземіз. А тең болады а минус в. Енді бұл амал нені көрсетеді? Осыны түсіндіріп кетейін мен. Мысалға сіз мына жерде бересіз а тең болады, мысалға 21 деп берсеңіз, в тең болады 5 деп берсеңіз, біз айттық қой. Онда в дегеніміз аның ішінде 4 рет бар, және оған қосамыз 1-ді, сол кезде бар, бұл аға тең болады. Яғни бір бөлік бос қалу керек. Біз мысалға мына жерде қара экранға консольныйға шыққанда мына екеуін енгіземіз. Осы кезде не істейді бізде? Ол компилятор мынаны оқиды. Аның орнына 25-ті қойдық. Оныға 5 деп енгіздік, оны әріға енгізеді 21, азайту 5 дейді. Мына формула бойынша 21, азайту 5 дейді. Осы тең не деп қойдық? Біз мына жерде а деп қойдық. 21-ден 5-ті азайтса қанша болады? Бізде 16 болады. Осы шыққан 16-ны аның мәнін аппаратта біз мына жерге қойып қояды. Мына жерде тексеру керек. Мына жерде не тұру керек? Яғни қандай да бір шарт. Яғни біз енді барып осы шартты жазамыз. Осы шартты жазсақ, мысалы бізде болу керек а үлкен не тең 0-ден болу керек, яғни 0-ге дейін бару керек, яғни бізде 0-ден кіші болып кетпеу керек. Осы нәрсені тексереміз. Жаңа айттық, біз 21-ден азайтады 5-ті, сол кезде 16 шығады. Бұл нешенің мәні? Аның мәні, мұнараға қойып есептегенде аның мәні 16 болды. Уже компилятор келесіде аның мәні 16 деп оқиды. Осы 16-ны аппарат, мына цикл қоймай, екі жақшамен жаптық. Осы 16-ны аппаратта мына жерге оқиды. While-дың орнына қояды. While-дың ішіне жақшаға тексеріп көреді. 21 үлкен не тең, яғни 21 үлкен не тең 0-ден дейді. Но дұрыс па? Қарайтын болсақ, 21 шынында 0-ден үлкен, уже дұрыс. Бұл дұрыс болса, так, аның мәнін меншіктеп алдық, ол а тең болады 16 деп. Біз ол баста 21 деп бердік, уже бір қойып көрді, аның мәнін 16 деп есептеді ол. Қойып көреді, дұрыс, уже қайтып, дұрыс болса, қайтып мына циклға қайтып кіріп кетеді ішіне.
яғни келесіге мына а-ның мәні 16 болса, нараға қайтып 16-ны қояды. Бізде в-ның мәнін о баста енгіздік біз 5 деп, 16-тан 5-ті азайтады, неше болады? 11 болады. Так, а-ның мәні уже 11 деп алады, меншікте болады. Осылай қайталанып отыра береді. 11-ді әкеліп нараға қояды, тексеріп көреді. Дәл осылай кетеді, келе береді. Ең соңында мысалға 16-тан 11, 11-ден 5-ті азайтсамыз тең болады неше? 6, 6-тан 5-ті азайтсамыз 1. Уже дәл сөйтіп меншікте әкеле береді, тексере береді, бәрі 0-ден үлкен болады. Ең соңында мысалы бізде келуі мүмкін бірнеше шақтан кейін а 1-ге тең болып қалуы мүмкін. Енді так мынаны тазалап жіберіп жазайын. А тең болады 1-ге деген циклға келеді, өйстіп азайтып барып, мына жерге 1-ді қояды, азайту дейді да, в-ның мәні бізде неше болады? О баста енгіздік, в-ның мәні 5 деп. Нараға 5 қояды. 1 азайту 5 минус 4-ті береді. Яғни а тең болады нешеге? Минус 4-ге. Минус 4-ті апарып мына жерге қояды. Мына жерге минус 4, әдеттегідей минус 4 үлкен не тең 0-ден деп. Осылай қойып көреді. Яғни мынау сәйкес келе ма, келмей ма? Яғни бұл шынында дұрыс емес нәрсе. Яғни минус 4-пен тоқтайды. Сөйтеді дағына минус 4-ті әкеледі да, мына келесі сыртқа шығарады. Циклдың сыртына шығарады. Яғни циклдың сыртында не тұру керек? Так, мен соны жазамын енді. Так, мына цикл орындалып болғаннан кейін бізде тұру керек. Қара экранға шығу керек, ол бізде мынандай сөз болып. Так, мына кавычканың ішінде сөз тұрады, бізге ол маңызды емес. Бізге шығу керек, мысалға а плюс в деп. Неге өйтіп қойдық? Енді тексереміз, мысалы жаңа айттық біз, а-ның мәні бізде ең кішісі неше болды? Минус 4. Минус 4 болды ғой, 6 қоямыз, 6-тан 5 азайтамыз, а-ның мәні минус 4 болды. Тексеріп еді, уже дұрыс емес. Сөйтеді дағына ол а-ның мындап барады. Уже мынау цикл ғой, екі жақшамен жапқан. Осы циклдан сәйкес келмесе, мынарға тексергенде сәйкес келмесе, онда сол а-ны шығарып жібереді сыртқа. Сол мәнді шығарады да, мына жерге минус 4 әкеліп қояды. Ал бізде в-ның мәні о баста енгіздік 5 деп, 5 екеуін қосады, минус 4 плюс 5 ол 1-ді береді. Сөйтеді да, яғни мына жерде шыққан мәнді мынаның ішіндегі сөзге сәйкестендіреді. Мысалы, мынаның ішінде жауабы десек, бізде жауабы шығарып береді. Мысалы, мынарда неше шықты, соны шығарып береді 1. Шында біз жаңа 21, біреуі 5 деп енгіздік қоя, а-ның мәні 21 болса, в-ның мәні 5 деп енгізсек, 5 түйісіп а-ның ішіне неше рет салып көреді while оператормен сөйтеді да, бізде сыймай қалған бөлікті қалдығын шығарып береді 1 деп. Енді осына компилятормен тексеріп көрейік. Так, мұнда қате кетті, мұнда жабу керек екен. Так, барлығы дұрыс, енді тексеріп көрейік. Мысалға а-ға 21 бердік, в-ға 5 бердік. Сәйкес келеді, және де бізде бір бөлік және незанятый места. Енді біз мына жерге сөз енгізейік. Мысалға артық бөлік деп, артық бөлігі бізде осы нәрсеге тең болады. Және мына бізге сәйкес келеді деген сөз апсақ, бізге егер сәйкес келсе, ол бірден жалғасу керек. Маңызды емес жалпы. Мысалға а-ға 21 бердік, интер 5-ті бердік. Бізде артық бөлігі 1-ге тең. Так, мұнда қара экран көрмей қапты. Так, тағы бір есептеп көрейік. Тағы бір. А-ға мысалға айталық бір 33-ті берейік. Интер в-ға 8 деген берейік. Енді өздеріңіз ойланып қараңыздар. Бізде жалпы ұзындығы 33 болса, 8 ұзындығы 8 болатын кесіндіден қанша ойыңыз сыйдыруға болады? 4-тен сыйдырамыз. Уже артында тағы бір бөлігі қалдық болып қалады. Неше ол 1. 8-і сыяды, уже бір бөлік қалдық. Сол қалдық бөлікті шығарып береді бізге. Так, бізде енді тексеріп көрейік. Келесі enter. Так, бізде артық бөлігі 1 дейді. Тағы біреуін берейік. Мысалға айталық 57 enter, мысалға 3 дейік. Қанша болады? Артық бөлігі 0. 57 3-ке бөлінетін сан, өзде мысалы 57-ің ішіне 3-ден қанша бір шамасы кетіп болады. Осылай. Жалпы енді мына while деген операторды түсіндік қоя, мына осы бөліктегі цикл орындалады. Егер орындалмай қалған жағдайда, ол мына сыртқа шығарып жібереді. Мына сыртта не тұр, соны орындайды. Енді біз мысалы осы есепті while операторын қолданбай шығарып көрсек.
Так, шығарып көрсек бізде не болады? Бізде бірінші жазып алайық. Сандарды include iostream. Так, келесі бізде include cmaz деп енгізуге, console imaz деген сөз. Using namespace std int main. Так, жақшаны жабамыз. Енді бізде орындалатын амалды жазамыз. Тура жаңағыдай біз екі сан береміз деген осы сөздердің бәрін көшіріп алайық. Так, бізде if-ға дейін толық көшіріп алайық. Көшіріп алдық қой, енді if-тің шарттарын жазып қойайық. Бізде ол да ешқандай өзгермейді. Так, if-тің шарты бойынша бізде не болу керек? Cout қара экранға шығарып беру керек. Ол дұрыс болса егер. Енді келесі ол егер дұрыс болмай қалған жағдайда бізде шығарып беру керек. Cout сіз енгізген сан дұрыс емес. Сіз енгізген сан дұрыс емес, қате деп айтайық қысқаша. Енді так жабамыз. Енді бізде бұны while операторын қолданбай шығарып көрейік. Бізде енді бұлай таза математикалық жолмен бұлай. Енді бізде жаңа айнымалы енгізу керек болады. While операторын қолданбасақ, жеңілдеу есеп қой. Бұлай қолданамыз. Бірінші a бөлу v десек, мысалы осында бір қандайды бір неге жаңа айнымалыға айналдырып алсақ, ол жаңа айнымалыны темп деп белгілеге. Бұл темп емес, мысалға k деп белгілейік. Осы a бөлінген v-ны k деп меншіктеп алсын. Мысалға біз беретін болсақ мына жерге k-ның мәнін бізде былай алып алады. Мысалға a тең болады. Мысалы айталық бір оңай сан алайық. 21, мысалы v тең болады 5 десек, 21-ді 5-ке бөлсек, мысалы мына жерде қарайды. Ол не істейді? 21-ді 5-ке бөлуге болады. 21 бөлінген 5 неше болады? Бұл 4,2. Бірақ бізде int деген тек бүтін сандарды оқитын болғандықтан бізге бұны 4 деп оқиды. Яғни бізде k-ның мәні тең 4 деп оқиды на компилятор. Егер float болса, онда бұл бөлшек сандарды, так, float болса, онда бөлшек сандарды оқи береді 4,2 деп. Мысалы 8,6 болса, оны 8 деп оқиды біздің оператор, себебі int деп белгіледік. Енді бізде k тең болады a бөлінген v деп белгілеп алдық. Енді келесіде бізде не болу керек? Так, келесіде бізде болу керек. Осы k операторын азайтуымыз керек. K сан. Енді a азайту k деге бізде 21-ден k азайтады. Және осыны көбейтеміз v-ға. Так, көбейту v. Осы тең болады. Мысалы бізде тағы бір жаңа айнымалы енгізу керек болады ол кезде. Так, жаңа айнымалы n деп айтайық. Енді осы орындалған амал бізде n-ға тең болу керек. Так, мынаны жабу керек екен. Так, енді келесі. Осыны бір тексеріп көреге, бізде егер осы оператор осы нәрсе орындалған кезде бізде шығарып беру керек ол экранға бірінші нені бізге шығарып беру керек k-ның мәнін.